Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы: мектепте. Сен мектепте не істейсің? Оқимын, читаю, жазамын, пишу, тыңдаймын, слушаю, сөйлеймін, говорю. Мен кітап оқимын, мен тыңдаймын, мен жазамын, мен сөйлеймін. Мен бірінші сыныпта оқимын. Мен мектепте кітап оқимын, мен мектепте тыңдаймын, мен мектепте кітап оқимын, мен мектепте жазамын, мен мектепте сөйлеймін. Сен неше жастасың? Мен 6 жастамын. Сен нешінші сыныпта оқисың? Мен бірінші сыныпта оқимын. Сен мектепте не істейсің? Мен мектепте кітап оқимын, жазамын, тыңдаймын, сөйлеймін. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.